деструктивтік не ағымдардың ұстанушылары жалпы қылмыстарды жасағанда өздерінің әрекеттерін жаңа діни көзқарастарымен ақтауға тырысады. Жалпы мысалы біз жасаған қылмыстан табылған табыс, мына қылмыстан жасалған табысты біз баяғы өзіміздің дінімізді насихаттауға, өзіміздің жамағатымыздағы адамдарға көмектесуге таратамыз деген осындай негіз, осындай себептермен ақтағысы келеді. Дегенмен ол өтірік әрине, себебі ол қылмыстың бәрі жасалатыны жаңағы пайда күнемдік себеп. Мақсаттары жаңа пайда табу, қылмыстық пайда табу, оны өзінің елігіне жарату. Бірде бір дінде қылмыс жасап табыс табу деген ондай ілімдер жоқ, осындай көзқарастар қалыптастырмайды бірде бір дін әлемде. Олар жаңағы мен айтқандай көбінесе жаңағы алаяқтықпен айналысқан, ақша бопсалаумен, құрықтып алумен, сол жаңағы ұрлықпен айналысқан қылмыстық топтар көбінесе. Әртүрлі өңірге қарай мына жаңағы деструктивтік діни ағымдардың ұстанушылары жасайтын қылмыстардың түрлері әртүрлі болады. Мысалы әлеуметтік жағдайға қарай, экономикалық жағдайға қарай, жаңағы осы өңірдің табиғатына да қарай әртүрлі қылмыстар жасалады. Мысалы жаңағы Атырау облысында, Батыс Қазақстан облыстарында, жалпы батыста браконьерство дейміз ғой, сондай қылмыстар орын алады деструктивтік діни ағым ұстанушылар тарапынан. Мысалы мына Павлодар облысында да деструктивтік діни ағым ұстанушылар ұсталып, олардан жаңағы заңсыз түрде Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген елік пен сілеусінді атып алу фактілері анықталып, олар да қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Өңірлерге қарай қылмыстардың ерекшеліктері бар дегенім, мысалы жаңа Жамбыл облысында деструктивтік діни ағым ұстанушылары ұсталып, олардан бір осындай адамнан мысалы 7 килограммнан астам есірткі заты тәркіленген, марихуана. Соныған қарағанда көрсеңіз, міне әрбір өңірде әрбір қылмыстың түрі әртүрлі болады. Деструктивтік діни ағым ұстанушылары деп бөлек көрсету себебіміз, ол адамдар өздерін діншіл көрсетеді. Сол дінге беріле отырып, дінді ұстана отырып, сондай қылмысқа баратын адамдар өзіміздің дәстүрлі діннің, басқа дін болсын, әлемдік ислам дінін жамылып жүрген деструктивтік діни ағымдардың ұстанушыларын ғана айтпаймыз, басқа да дінді жамылып жасайтын қылмыскерлер бар. Осындай қылмыстар жасап жүрген адамдарды әшкерелеп, олардың шынайы түрін көрсетіп, бұлар ешқандай мына шынайы дінге, дәстүрлі дінге ешқандай қатысы жоқ екенін көрсеткіміз келеді. Біз дінге сыни пікір айтып отырған емес, бір дінімізді сынап отырған пікір емес, біз осындай материалдар көрсеткенде біздің көрсеткіміз келгеніміз осындай адамдар дінді жамылып осындай қылмыс жасап жүр, яғни бұлар жаңағы дәстүрлі біздің дінімізді, басқа діндердің осындай жарқын адамгершілікке тартатын, адамгершілікті тәрбиелейтін мына қағидаттарын жаман теріс жағынан көрсетіп жүр деп айтқымыз келеді.